Бүгінгі видеода автор құқық туралы айтатын боламын. Автор құқықты бұзбау үшін не істейміз? Видеоның соңына дейін қараңыз. Сәлем, құрметті достар. Мен есімім Венера Жадгерна, YouTube эксперт боламын. Ал видеомызды бастайық. Авторлық құқықты бұзбау үшін не істейміз? Басқа біреудің видеосын көшіріп алмаймыз. Тікелей көшіріп өзіңіздің каналыңызға салмайсыз. Өйткені ол көшірген біреудің, басқа адамның авторлық құқығын бұзғанмен тең. Яғни ол адам сізбен даже соттасуға да барады. Сондықтан да біреудің видеосын алмайсыз. Одан кейін музыка, әуен, яғни видеоңызға музыка қойсаңыз, басқа біреудің музыкасын алмайсыз. Музыканы, яғни рұқсатымен, видеоңда музыканы адамның авторының рұқсатымен немесе авторлық құқығы жоқ жерден аласыз. Автордың өзімен бір келісіп, егер ол видеоға рұқсат берсе, ол музыкаға рұқсат берсе, онда қоюыңызға болады. Ал егер рұқсат бермесе, онда авторлық құқық бұзылады. Және де фотодан авторлық құқық қатты әсер етпейді, монетизация әсер етпейді. Фотоны ала беруіңізге болады интернеттен. Бірақ та бір шектеу бар. Фотода жалаңаш, насилияға байланысты, жалпы адамның денесін жалаңаш көрсетілген ондай видеоларды алу болмайды. Мысалға, жақында бір алдым кесір тілігі туралы. Кесір сечениенің видеосын қойғанда менде сол видео монетизациядан өтпей қалды. Өйткені оның ішінде баланы алып жатырған анық көрсетілген еді ғой, ол өтпей қалды. Сондықтан да әйел адамның денесін көрсетуге болмайды екен. Соған байланысты монетизациядан өтпей қалады. Фотоны да алғанда да сақ болыңыздар. Яғни адамның ашылған, тағы басқа да ұятты видео, фотоларды алуға болмайды. Авторлық құқық бұзылмайды, егер сіз видеоны 30 секунд алсаңыз, 30 секунд біреудің видеосын алсаңыз, онда болады. Сәл тек видеоңыздың арасына қосуға болады. Одан көп алуға болмайды екен. Авторлық құқық деген сізде келіп тұрады. Яғни сізге бірінші бан жібереді, бірінші ескерту жібереді, сосын стрейк, содан кейін барып тағы да ескерту жібереді. 3 ескертуден кейін сіздің каналыңызды жауып тастауы мүмкін. 3 ескертуден кейін каналыңызды жауып тастауы мүмкін. Сондықтан да сақ болыңыздар. Бұл заңмен қудалау. Автор заңға, яғни сотқа бере де алады. Сондықтан да барынша өз видеоларыңызды қойып, музыка, видео деген, яғни қорғалмаған арнайы видео музыкалар бар. Оны мен өз курсымда айтамын. Қайдан алу керек екен, қайда кіру керек екен, қайдан скачать етіп алу керек екен, өз курсымда айтамын. Егер қызықты болса, мен номерімді қалдырып кетемін описанияға. Кешіріңіздер, үйде түсіріп отырғандықтан үйдің шуы білесіздер. Солар барлығы кедергі жасап жатыр. Осы қысқаша ақпаратпен сіздерге бөліскім келді. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Әрқашанда алға жүріңіздер. Сәттілік тілеймін, ютуберлер. Ал видео ұнап жатса, каналыма лайк, подписканы басып кетіңіздер обязательно. Сосын подписканы басып, обязательно міндетті түрде поделиться басыңыздар. Достарыңыз мүмкін ютубқа қызығып жүрген достарыңыз бар шығар. Солармен бөлісіп жүріңіздер. Және де колокольчикті басып қойыңыздар. Менің видеомды жіберіп алмас үшін, үнемі көріп отыру үшін. Мен алдағы уақытта бұдан да жақсы YouTube туралы видео шығарамын. Сондықтан да колокольчикті да басып қойыңыздар. Сау болыңыздар.